Жамбылдық диқандар биыл мол өнім алып жатыр. Әзірге қант қызылшасы мен картоп рекордтық деңгейде шықты. Бірақ аймақта сол мол дақылды жинайтын техника тапшы. Сондықтан шаруалар жүздеген адамды жалдап, өнімді әлі күнге дейін қолмен теруге мәжбір. Техника алайын десе тым қымбат, алмайын десе алқаптағы шаруашылық ілгерілемей тұр. Ауылдағы ағайынның мәселесін Нұрғиса Қаржаубай тыңдап келді. Аймақтағы ең ірі картоп егетін шаруашылықты Керімқұл Бегалиев басқарады. Оның бас аяғы 15 техникасы болса, соның 14-і ескі. Соның өзін шаруа 15-20 жылдан бері қолданады екен. Ескірген агротехниканы ауыстырғысақ келеді, бірақ мемлекеттік қолдаумен алынған тракторлардың өзі қымбат дейді азамат. Сондықтан амалсыз 70 гектарды игеру үшін жылда адам күшіне жүгінеді. 7 жылда 18 миллион теңгеміз алған техникамызды құтылғанша, 7 жылда құтылғанша 42 миллион теңге болады. Бұл енді шаруаға тиімсіз. Сонда әр жылы тапқан тайнағың бәрін анау неге техника беріп отырасың? 7 жылдың ішінде ол комбайның өзі ескіреді. Күн-түн демей егістік басында жұмыс істеген техниканың жарамдылық мерзімі 15 жыл ғана. Бірақ аймақтағы шаруалар шаруашылықтарын жүргізу үшін 25 жылдан асқан техниканы жамап, жасқап жүргізуге мәжбүр. Себебі шағын қожалықтардың қымбатқа түсетін техниканы алуға шамасы жетпейді. Егіп жатқан кезде бұзылып қалады, тарс етіп мотор кетеді, тарс етіп шатуны кетіп қалады, поршындар кетіп қалады. Соны пока алып келіп саламыз, арада бір апта отыр. Бір аптада шаруаның бір жылдық несі дейді, бір күндік несі бір жылдық азығы дейді. Бұған дейін облыста 10 мыңға жуық ауыл шаруашылығы техникасы бар деген мәлімет беріліп келген еді, бірақ оның өзі жалған болып шықты. Аймақ атқамінерлері техникамыз түгел деп үкіметке жыл сайын жалған есеп жасап жүріпті. Қазір тізімде бар, бірақ өзі жоқ шарамсыз техника саны 4 мыңға жеткен. Айтып отырмын ғой, 4 мың техника бізде мүлде жарамайды. Иесі жоқ, техниканың қағазы түрінде аты бар да заты жоқ. 9600 техниканың 4000 техникасын біз есептен шығардық. Ауыл шаруашылығы басқармасындағылар агротехникаға берілетін несие мөлшерлемесін төмендету керек деп ұсыныс жасаған, бірақ әзірге Қазагродан да министрліктен де жауап келмепті. Жалпы үкімет жүктеген міндеттемеге сәйкес аймақтағы агротехника жыл сайын 5,5%-ға жаңару керек екен, бірақ несие мөлшерлемесі мемлекеттік деңгейде қаралмайынша шағын шаруашылықтар жаңа техникаға қол жеткізе алмайтын сыңайлы. Нұрғиса Қаржаубай, Мейіржан Бейсебай, Алматы телеарнасы, Жамбыл облысынан.